То есть муж бросил вас? Да. Он ушел? Молодой. Я такая ужасная, кажется, что мой муж встречается с моими подругами. Таким образом, психологически вы хотите просто отомстить и вернуть своего мужа. Вот я сейчас вас услышала, я вижу только униженную женщину. Вы не знаете, муж ваш где работал. Вы не знаете, что ему нравился, например. Вы видели любовницу? Мне в детстве учили, говорю, старые игрушки отдавать, пожалуйста, забирайте. Вот тварь. Извините. Қайсысын таңдасам екен? Ұзынын ба, әлде қысқасын ба? Әрине, таңдау жасау ол қиын. Дегенмен, сіздер үшін таңдау жасау қиынға соқпайды. Өйткені таңдауды біз сіздер үшін жасайтын боламыз. Келесі біздің Fashion Drew бағдарламасын бастайық. Қазір біз эгоистка шоурумындамыз. Бүгінгі түсірілімді дәл осы жерден бастайтын боламыз. Шоурумның иесі Тоғжан Әбдімомынова. Саламатсыз ба? Здравствуйте. Тоғжан, бүгінгі таңда біздің фэшн индустрияда қандай түстер сән әлемінде? Немного о тренде 2020, весна-лето. Ну, конечно, весной и летом всегда модно, стильно, свежо, очень яркие образы. Это яркие цвета, розовые, белые и так далее. В моде сейчас перья. Кстати, эко-кожа всегда была в тренде и в моде, в этом году это тоже не исключение. Вот. Что такое мода, что такое тренд? Тренд и мода – это у нас в душе, так как ты себя чувствуешь, так как ты хочешь одеваться, так как ты чувствуешь себя на данный момент, в каком бы образе ты ни была, ты должна чувствовать этот образ, и ты будешь выглядеть всегда на все 100. Я Тоғжан, дұрыс айтасыз, барлық нәрсе көңіл күйге байланысты. Демек, бүгінгі біздің арнайы келе жатқан қонағымызды толық өзгертеміз қазір. Ол кісі бізге арнайы Көкшетаудан келді. Күтіп алайық ендеше. О, қош келдіңіз, Динара. Добро пожаловать, проходите. Қалайсыз? Аман-есен жетіп келдіңіз. Ұзақ күттік қой сізді. Меня зовут Динара, мне 41 год. Меня бросил муж, ушел к молодой и красивой. Я хочу отомстить ему и доказать, что я ничем не хуже. Я такая же красивая женщина. Надеюсь, что вы сможете мне в этом помочь. Танысыңыз, Тоғжан, эгоистка шоурумның Очень иесі. приятно познакомиться с вами. Тоғжан. Бүгін сізге дәл осы жерден біз жаңа образ таңдайтын боламыз. Жалпы 3 баланың анасы, жасы 41-де Көкшетаудан арнайы келіп отыр біздің бағдарламаға. Ал Динара, жалпы өмірде қандай киімдер көбірек киесіз? Қыдырғанда, тойға барғанда? Ну, в рабочие дни вот так хожу, а куда-нибудь платье одеваю, туфли. Образ, ерекше образдар болды ма сізде? Вообще нет. Қысқа киесіз ба? Қысқа? Да. Тоғжан, бізге бүгін кәдімгідей үлкен ауыртпашылық түсіп тұр, байқап отырсаңыз. Ол кісіні біз кардинально өзгертуіміз керек қазір. Не ұсынасыз? Қандай ұсынысыңыз бар? Ну, хотела сначала узнать, какой цвет вам ближе, что вы предпочитаете в одежде. Яркие цвета, более приглушенные. Ну, я как-то смела в этом, То есть вы можете одеть что-то открытое, прозрачное, короткое. без проблем. И любой цвет. Любой цвет, да. Это классно. Ну, а примерно ваш цвет какой? Как вы думаете? Ну, красный, мне сказали, что он идет голубой. А вы сами практиковали? Были у вас такие опыты? Вот, например, красный, желтым, например, да, такой вот? Красно-серым. Это есть потом. Ну, красно-желтым не было, конечно, это не всегда такого. Ну, чуть-чуть это надо немножко преодолеть, потом, может, будет. Первый образ, который я вам хотела предложить, это что-то яркое, весеннее, модное. Это вот такая вот яркая рубашка розового цвета. Здесь идет полный рукав. Рукав можно сделать укороченным. Длинная, ее можно заправить. Под вот такие джинсы, бананы белого цвета. Здесь плотная идет джинса. За счет этого она не смотрится летней, не выделяет определенные части тела. Поэтому они будут смотреться, этот образ будет смотреться очень стильно, модно и по-весеннему. Второй образ, который я вам хочу предложить, это кожа.
завышенной талией, длина миди, очень интересно смотрится. Сейчас тренд этого сезона, я еще раз повторюсь, что это кожа. Ну и так как юбка черная, я хотела что-то освежить ваш образ, поэтому подобрала вот такую вот кофточку. Она немного просвечивает, то есть изюминка здесь есть, и цвет такой яркий, я думаю, что вам подойдет. Барлық ашық түстер, осы жерде айта кетейін, әсіресе прозрачный киімдер маған ұнайды. Да, и вам очень идет. Это моя тема. Но мне кажется, действительно, такие кофточки, они идут многим, и я уверена, что вам подойдут тоже. И третий образ, я хотела сделать что-то элегантное, но так как по росту, я так думаю, что вам будет хорошо что-то коротенькое. То есть либо вот такое вот платье с воланами, мы можем поиграть с плечами, потому что у вас плечи узкие, и мы можем сделать акцент именно на плечи. Можно подобрать вот такое вот платьишко, тоже коротенькое, с воланами. Да, все в черном пока цвете, потому что у нас до этого были яркие модели, мы хотим вас посмотреть со всех сторон. И вот такое воздушное платье, коротенькое, милое. И вы будете смотреться в ней, ну прям девочка-девочкой. Давайте онда біз киіп көрейік, Тоғжан. Да? Керісінше бұл кісіге барлық таңдаған образ ұнап отқан сияқты, бірақ киген кезде ол басқаша көрінеді, иә? Ал енді толық образды киіп көрелік. Тоғжан, мүмкін Динара, сіздің ішіңізде қандай іш киім, қандай түс? Черный. Однотонный ма? Да. Так, однотонный мүмкін черный болса, мүмкін прозрачный, бір әдемі кофталар современный көрсетерміз тағы бір образ. Еще вы имеете в виду подобрать к юбочке этой что-то наверх? Конечно, можно подобрать и что-то из черного прозрачного. Даже будет очень интересно смотреться. Ну да, это тоже, кстати, очень стильный. Тоже кожа, но так как у нас кожа Динара, сейчас... сіз барлық өзгеріске дайынсыз ғой, иә? Болды ғой, енді неден қорқамыз? Көрсетейік. Мынаның ішінен маған бір прозрачный тауып берсеңіз әдемі. А беленькую можно? Просвечивает, да? Да, она просвечивает. Школьница болып қалмай ма? Қара ақ. Черное-белое вы имеете в виду. Возможно, будет так смотреться, но преподнести можно всегда по-разному. Прозрачный киіз көрейікші қалай болады екен? Давайте. Бірақ сыртынан басқа түс жоқ па? Мына екеуде қара-қара болып кететін сияқты. Да, будет чуть-чуть сливаться. В принципе, біздің бүгінгі қонағымыз қара қыз емес. Ақ сарыдан келген өзіміздің қазақтың қарапайым әдемі сұлу әйелі. Сондықтан мен қара түс жарасады деп ойлаймын. Көрейік, иә? Келіңіз маған көрейік. Покрутитесь, мы вас посмотрим со всех сторон. Мен қарайшы жақсылап сізге. Мне кажется, вот так идеально. Единственное, сюда можно колготки с каким-нибудь принтом. Вам нравится, да? Мне очень Не нравится. забывайте, женщина 42, да? Да, 40. да. Не скажешь, да? Хотя, честно говоря, я такой вариант не рассматривала, потому что мне казалось, что это такое для девочек лук, но вам шикарно. Вы просто восхитительно. Мен кәдімгідей аузым ашылды да, кәдімгідей. Келіңіз. Динара, қалай өзіңіз? Ұнап жатыр ма сізге? Өзіңізге қалай? Ыңғайлы ма? Ішкі көңіл күйіңіз қалай? Нет, я комфортно всегда, только первые минуты могу понервничать, потом нормально будет. Бұрын кидіңіз ба осындай ашық көйлек? Қараңыз ба, кеудеңіз ашық. Да, все естественно, что не нравится. Үйде ешкім қарсы болмай ма? Балаларыңыз, туған туыстарыңыз, ағайын. Ертең келіп Динагүл мені шешіндірді деп ұрсып жүрмейсіздер ме? Современная казахская женщина, которая, в принципе, не стесняется, потому что в этом страшного ничего нет. Действительно, это красиво, это модно, это стильно. И сейчас это в тренде. Кожа, блузка из органзы. Здесь такой прозрачный тонкий материал. Действительно очень красиво. Я была рада приветствовать вас в своем шоуруме «Эгоистка». Нахожусь я по Республике 6.
будете рядом, заходите. Всегда буду рада вам помочь. Мне было очень интересно с вами сотрудничать. У вас действительно восхитительная фигура, вы очень красивая женщина, позитивная, добрая. Поэтому от всей души я хочу подарить вам образ. Какой это будет сюрприз, который вы узнаете чуть позже. Вот, приходите ко мне, очень рада была. Спасибо Это большое. вам подарок от меня, от эгоистки шоурум. Спасибо Спасибо большое. вам. Спасибо большое. Бізде өте маңызды штрих. Былайша айтқанда, біз қазір бүгінгі кейіпкеріміздің түр әлпетін өзгертетін боламыз. Бұл сұлулық әрлеу орталығы 13-ші студия деп аталады. Бүгін сіздермен біздің Динараны өзгертетін Лаура және оның командасы. Сәлем, Лаура, қалайсыз? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы, күшті. Танысыңыздар, бізде Динара, 3 баланың анасы, арнайы Көкшетаудан келіп отыр бүгінгі біздің бағдарламаға. Динара, жалпы Лаураны көріп отырсыз, е? Лаурадан кеңес алайық енді. Қалай шашыңызды өзгертуге дайынсыз ба? Лаура, қалай ойлайсыз? Не істейміз? Өзгерту керек. Қалай өзгертеміз? Қандай түске? Мен өзгерткім келіп тұр, прям қазір өзгерткім келіп тұр. Менімше бір адамның ойына келмейтін бір түсін таңдағым келіп тұр. Сізге ұнай ма, ұнамай ма оны білмеймін, бірақ менімше табиғи түсті қалдырып, ұштарына бір түс қоссақ, сіз оған қалай қарайсыз? Бізде Қорқпайсыз ба? Динара барлық біздің өзгертуімізге бүгін дайын. Ендеше, Лаура, мен сізге сеніп тапсырайын. Сенімді ақтаймын деп ойлаймын. Өте сенімді маман, хейр стилист бізде. Ал кеттік онда, ендеше отырыңыз, көрейік. Жалпы дайынсыз ғой, өзіңізге. Иә, бірақ біз сізге қазір көрсетпейміз бұны. Бағдарламаның соңында көрсетеміз. Хорошо. Кеттік па, Лаура? Қолдай. Қолдайыңыз. Әкеңіз қолыңыз. Әкеңіз маған бесті беріңіз. Қазір креслоны бұрам, өзіңізге қарамаңыз. Бұл сізге тосын сый болсын. Өзіңіз айтып қалдыңыз, жаңа өмірімде маникюр жасамағанмын дейді. Өмірінде жасамаған, ойлаңызшы. Сондай әйелді көрдіңіздер ме? Өмірінде маникюр жасамаған әйел. Міне алдымызда отыр. Қандай сезінесіз? Ну, я как-то более за это, естественно, как-то не обращала внимания. Неге жасамадыңыз өміріңізде? Кез келген әйел адам, қыз бала бір рет болсын маникюрға барады. Қасын жұлдырады, кірпік салдырады. Маникюр жасатады. Ауырып жатқан жоқ па қолыңыз? Нет, Не больно ма? нет, не больно. Почему ни разу не были в маникюре? Не интересовалась даже. Или возможности не были? Ну, может, возможно, и вообще не интересно не было такого. Маникюр, там, ресницы, там. Вот такое меня не интересует вообще. Почему тогда раз вам интересно стало? Это из-за того, что развелась, решила. Ну, после развода, получается, он на более молодую же посмотрел, чем я. То есть муж бросил вас? Да. Он ушел? Молодой. Молодой. Да, на 6 лет, она меня младше. Ну, она там маникюр, все такое делала, видимо. Это вас разозлило? Не, меня не разделила. Ну, ладно, буду сливаться с толпой тогда тоже. То я выделялась, получается, тем, что он мне говорил раньше. Почему он ушел, как вы думаете? Почему ушел? Не знаю, может быть, как-то это... Я была женщина с косичкой, с хвостиком, которая бегала с детьми, в футбол играла. С дочей по магазинам ходили, и как-то, может быть, я не обращала на себя как на женщину внимания, а больше дети, и вот так. Ну, давай, ладно, не буду тогда мамой, буду тогда женщиной. Теперь... А когда он ушел? Как давно ушел? Он в июле месяце ушел этого года. Ну, вернее, 19-го года. То есть полгода назад, да? Ни разу потом не искал вас? Нет, искал. 4 раза приходил. Говорил, что он жалеет о том, что тогда ушел. Я говорю, ну тогда я осталась, говорю. Сейчас уже все другое. Я говорю, возвращаться туда я не хочу. Раз ты один раз предал, значит, не факт, гарантии нет, что дальше не будет предавать так же. Поэтому, раз тебе хотелось так сделать, ты тем более взрослый мужчина, говорю,
надо же думать, прежде чем что-то делать. Ну, выбор очевиден, говорю, поэтому все-таки ушел. Ну, видимо, жили они вместе, я так понимаю, раз какое-то время не было его. А вы не думаете, и не из-за того, что вот бывает же мужчина уходит тогда, когда женщина уставшая, когда за собой уже не следит, когда уже не ухаживает за собой, Ну, я например. вот такая была. Такая были. Теперь вы решились окончательно менять свой хочу. образ. Красивее стать, наверное. А вы не думаете, что это таким образом психологически вы хотите просто мстить, отомстить и вернуть своего мужа? Не, вернуть я однозначно не хочу, потому что я твердо в своих решениях. А это просто для этого женское самолюбие, что ли, немножко побаловать, что я тоже, наверное, не страшная. Хотя, естественно, мне это тоже так. Мой макияж был, утром встала, помылась, пошла на работу. И все. Может быть, от этого и устал, да, ваш мужчина? Может быть, ему хотелось самое. Чтобы я там в туфлях ходила, накрашенная, может, была. Не знаю, я не могу сказать, что было тогда и почему это так было. Вы видели любовницу? Она была раньше моей, как сказать, ну, не подругой, не могу сказать подругой, но мы общались. И она приходила периодически, но я даже, у меня как, я не думаю о людях плохое, ну, по крайней мере, я не думаю так, зачем сразу кого-то подозревать, а оказывается, надо было как-то чуть-чуть немножко посмотреть, внимание обратить на некоторые действия. Когда мне пришло сообщение вот ночью, что якобы я такая ужасная, оказывается, что мой муж встречается с моими подругами. Откуда вы знаете, что это ужасно? Ну, мне написали, я просто цитирую. Почему вы так думаете? Откуда это давайте- вообще Нет, было? давайте тогда цитировать вот то, что написано было в сообщении. А, то есть она написала вашему мужу сообщение? Нет, мне на телефон пришло. Кто написала? Это женщина, Да. любовница вашего? Скорее всего, ну, написали, если цитировать. То есть она вас унизила? И вам это повлияло реально? Ну, повлияло, да, наверное. Ну, как бы я... Что она написала? Если цитировать, так, нецензурно немножко есть там брать, посмотри на себя, уебище, если твой муж гуляет с твоими подругами и путанами, вот так было написано. Ну, я тоже не растерялась, говорю, мне в детстве учили, говорю, старые игрушки отдавать, пожалуйста, забирайте. И всё. Вот тварь, извините, реально это ужас. Это реально Просто, было, это знаете, мне вот здесь прямо комок в горле стоял и не могла дышать. Мне прям до такой степени это, ну, на нервную почву повлияло, что мне пришлось на больничном аж 40 дней быть. где вы работаете? Я в военкомате работаю. Кем работаете? Специалист по воинскому учету. И получается, я вот прихожу, и, ну, чисто вот как автоматически работаешь, кушать варишь, там, уроки сделаешь с детьми, все, спать сам. То есть вы самая правильная жена была? Ну, не сказать, что, может, неправильная была, раз. Может, послушные были? Может, Да, ему вот. нравились такие женщины, которые вот прям любят гулять, Вот. говорит, люблю тебя, любимая моя родная, там где ты, как ты уйти-пути, муси-пуси. Может, какие ему нравятся? Может, вы раньше не замечали? Может, он и раньше общался? Да, скорее всего, раньше общался. А вы почему не подумали, что нужно меняться? Вот у вас дети, семья, мужчины любят разнообразные. Ну, разнообразие все мужчины любят, в принципе, это не надо скрывать. Вам никто не говорил, надо сходить в маникюр? Динара, вот тебе надо менять цвет волос, надо вот сходить к косметологу, извиняюсь за мою русскую, да? Нет, я просто как это, ну, муж есть, ну, как бы, Не думали даже. вообще не думала, чтобы... Ну, я думаю, все мне говорили, ну, нормально ты, естественно, ну, нормальная 40-летняя женщина. Я как-то даже не обращала внимания, что там маникюр надо, что-то еще надо делать. Что вас больше всего раздражает в этих ситуациях, которые с вами произошло? Обман. Что, то, что вас муж обманул? Да, обманывать. Зачем? Если кто-то есть, пожалуйста, проще было сказать, зачем муж в спину еще и проворачивать его. Так что аж больно было. И Что предала подруга? Нет, получается, есть соблазн, но если если она соблазняет, то он же мог бы отказаться, думая о нас. Но мужчина всегда головой не думает. Я вам скажу. Мужчина всегда не думает головой. Теперь я поняла, что они думают головой. Ну, вопрос в том, что мы прожили столько лет, и как бы у меня даже в мыслях не было подумать о том, что может быть такое вообще происходить. Ну, может быть, я наивно полагаю, что все должны быть честны, как я. А он где работает?
Он, получается, участника какого-то работал, я не знаю, я даже не интересовалась. Он зарплату приносит и приносит ему, слава богу. Может, с вашей стороны безразличие было к нему? Не думаете? Может, нет, я как может быть, да, с моей стороны, я просто... Потому что вы не знаете, муж ваш где работал, вы не знаете, что ему нравился, например. Вы только узнали это все после звонка, после сообщения. Да. Вы теперь осознаете в 42, что нужно реально менять в себе что-то. Вот, например, вы сейчас изменитесь, он обратно вам вернется. Это факт, я вам 100% скажу. Все мужчины, они одинаковые. Извиняюсь, конечно, без обид, но это большинство так. Он вернется к вам. Вы будете просить его? Нет, нет, Но вы прощаете, я это знаю. нет, я не прощу. Но все равно вам надо внутри себя менять. Об этом не подумали? У вас самооценка низкая, реально, я вам в лицо скажу, без обид. Вам надо самооценку прям повесить. Да, поднять немножко надо. Даже цвет волос мы долго выбрали, потому что вы не могли выбрать. Вы сразу сказали, нет, нет, я категорически против. Ну, нет, это... Потому что у меня профессия не позволяет, то не позволяет, все не... Почему бы нет? Вот скажите, почему нет? Почему бы не да? Может, вам надо уметь сказать или там говорить все время да, я смогу, да, у меня получается. Ну, сейчас с вашей помощью, Может, я вам надеюсь. нужна просто психологическая помощь какой-то, психологическая, реально. Может, надо с кем-то обменяться, разговаривать. Вот человеку нужен всегда человек. Знаете почему? Чтобы обмен информацией, чтобы менять свой жизненный взгляд, где-то жизненный взгляд. Ну, я первый шаг делала, Может, звоню где к вам, это нужно, это было уже давно нужно вам, понимаете? А так я вообще ни Инстаграм такой не смотрю уже. А Вот я так- сейчас вас услышала, я вижу только униженную женщину, которая прям запомнила то, что вам написано было, запомнила, которое то, что вам сказано было, и все. Понимаете? Ну, я же первый шаг сделала, потому что заявку подала. Да, вам это нужно. В вашем случае не только надо первый шаг, уже 10-й шаг надо было делать. Это может какой-то, наверное, сынақ, да? Қазақша айтайықшы, сынақ. Мүмкін сізге сынақ шығар. Мен орысшам жетпей жатыр сізге. Ұрысқым да келіп тұр, айтқым да келіп тұр. Мен өмірде біраз нәрсе көрдім. Мен біраз нәрсеге көзім жетті. Сондықтан мен сізге айтып отқаным, мүмкін күйеуіңізді осы деңгейге жеткізбей, да? Түсінесіз ғой мен айтқаным? Мүмкін сіз осылай болуыңыз керек еді басынан. Қалай ойлайсыз, оны ойламадыңыз ба? Я свои розовые очки одела и не хотела, видимо, Вот снимать. мен правильная женщинамын, мен осылай үйде отыруым керек, кешкі 7-те күйеуімді күтіп аламын, тамағымды беремін, балалар мектепке барады, қайтып келеді, сонымен бәрі жақсы болады. Маған стоматолог керек емес, маған хейр-стилист керек емес, мен бетіме әжім түсті санамаймын, неше әжім түскенін. Зачем ол керек? Мен жұмысқа барамын ғой, самое главное, үйге келемін, күйеуіме приятный аямын. Сол ғой сіздің айтып отқаныңыз. Егер енді ол мені тастап кетті, оның любовницасы неге маған олай сообщение жазады? Жоқ, жоқ. Обязательно сізге жазу керек па сол любовницасы? Неге ондай дәрежеге жеткізесіз? Я не могла Жеткізбеңіз ондай подумать. дәрежеге. Не могла же подумать. Мен просто көп әйелдермен сөйлесемін да, осы уақытқа дейін мен көп сөйлескен әйелдердің ішінде көбісі айтады өздері. Не знаю, я такая была, я вся прямо классные все. Нет, Понимаете, я не мы все такая. о себе думаем, что мы хорошие, такие наивные, суперские. Мы от себя не ищем претензий, причины. Такое я чувство, думаю, как будто мы сүттен ақ судан тазамыз біз ана жерде отырған бар ғой. А еркектерге не керек екенін білеміз да, сол керек нәрсені өзіміз бере алмаймыз, понимаете? Сосын ренжиміз. Кімге ренжиміз соңында? Өзімізге ренжиміз. Осылай 40-қа 50-ге келгенде маникюрға барамыз, педикюрға барамыз. Вот сіз бастадыңыз ба? Бастамаңыз. Самый главный сіз. 3 баланы тәрбиелеп отырсыз. Ертең балалар үйленеді, күйеуге шығады, кетеді, мен сізге айтайын. Да, все мне говорят. Кетеді, ол ешкім сізге ертең қарап, жаны ашып, осы әйелдің күйеуі тастап кетті екен ғой деп жаны ашымайды мен сізге. Өзіңізді өзіңіз жақсы көрмесеңіз, өзіңізді өзіңіз бағаламасаңыз, кімге сіз керексіз айтыңызшы? Ол еркек адам, ол бір рет ананың етегінен кетті ма, ертең ол басқаның да етегінен кетуі мүмкін. Сіз оны ұстап қала алмайсыз ешқашан. Нет. Я вот такому не... Бір ғана сізде қазіргі жол, осы түскен тайға бастаған жолыңыздан қаймаңыз. Өзіңізді биік ұстаңыз. Өзіңіздің еңсеңізді түсірмеңіз. Сіз әлі мен жаңа қарап тұрсам, жап-жас көрінесіз де кәдімгідей. 3 баласы бар әйелге вообще ұқсамайсыз. Хорошо. Көйлек кигізіп едік, девочка болып қалдыңыз ана жерде, мен сізге айтайын кәдімгідей. Әп-әдемісіз, түрдесе түріңіз бар. Фигур вообще аяқтарыңызға деген жаңағы біздің бүкіл шорымда қыздар сынды да қалды. Жоқ, осылай болсын, потому что прям идеальные у нее ножки. Женщина, вы должны собраться. Вы на
внимание. Это ваш путь. Вы должны так идти красиво, как будто за вами трое мужчин идут, Я понимаете? надеюсь, это большое Вот. трудно. Это реально так и есть. Честно, Конечно, крайне не мне вам сказать совет, но так как вы в нашей программе, и мы пытаемся вас менять не только просто внешне и внутренне, что вы понимали, на самом деле, действительно, красота ваша и внутренняя, и внешняя, это важнее всего. Мужчины любят глазами, Я в курсе. женщины Теперь любят полгода. ушами. Дәл осы жерге мен басты маманды шақырғым келіп отыр. Сіздің түр әлпетіңізге ерекше сұлулықты енгізетін маманның бірі. Мисс Астана байқауының әрлеушісі және Fashion Night сән көрсетілімінің тұрақты әрлеушісі Бақытжан Атабаева ханым. Келіңіз. Сәлематсыз ба, Бақытжан апай? Танысыңыз. Біздің кейіпкеріміз бүгінгі арнайы Көкшетаудан келіп отыр. Бақытжан тәте 3 баланың анасы. Өзгергім келеді деп біздің бағдарламаға жазып келіп отырған қатысушы. Киімді таңдадық, шашты жасадық. Енді сіздің көмегіңіз керек. Жасаем. Не будем менять до неузнаваемости. Девушка у нас скромная. Лаура и так уже постаралась сделать такие акценты очень интересные для того, чтобы немножко образ сделать не вызывающим, но ярким. Но в макияже я хочу остаться в ее параметрах, не менять конфигурацию ее лица, но сделать освежающий макияж, подчеркнуть ее достоинство. У нее прекрасные глаза, открытые, распахнутые. Мне хочется это показать. Немножко поработать с кожей, сделать такой голливудский шик, чтобы кожа сияла, сверкала, и она была... вернуть ей настроение хорошее. Дайынсыз ба? Бір, екі, Динара, 3. Жақындап қарасаңыз болады. Қандай әдемісіз, қарашы. Қалай өзгерсін, ұнап жатыр ма? Да, очень нравится. Подойдите к зеркалу. Жақындап қараңыз. Ой. Я себе не верю, это не я. Это не я. Это не я дейді. Жоқ, бұл сіз қараңыз қандай күшті. Ертең біз Көкшетаудағы бүкіл әскери басқарманы таңғалдырамыз ба? Надеюсь. Таңғалдырамыз ғой. Ал енді бізде соңғы деталь қалды. Динара, толық образбен көрейік сізді. Кеттік. Динара, келіңіз. Вау! Қандай әдемісіз! Күшті. Жүріп көріңізші. Қарайықшы сізге. Өзіңізге ұнап жатыр ма, Динара? Да. Спинку прямее. Осанка ұстаймыз, Динара. Осанка. Обещаю, буду держать. Можно понизить. Қандай әдемісіз, Динара. Өте бір басқаша бір ханым болып шықтыңыз бізден. Қалай, көңіл-күйіңіз қалай ішкі? Отлично. С утра нервничала, теперь зато хорошо. Ертең жұмысқа осылай барамыз ғой. Да, обязательно. Бақыт тәте. Я желаю быть вам всегда красивой. Спасибо. Для себя, для своих детей и для своего будущего. Хорошо, спасибо большое. Чтобы оно было светлым, ваше будущее. Спасибо большое. Вам большое огромное. Сет? Лаура, Бір нәрсе айтасың ба? Айтамын деп тұр. Айтқым келіп тұр. айтыңыз. Динара, өзіңізге сенімді болыңыз, сіз әдемісіз, бақытқа лайықсыз. Өте сізге қарап тұрмын, әуесім келіп тұр. Толық тұрмын сөзбен айтып жетсем, бірақ сізге тек қана сәттілік тілеймін. Қолда келіңіз. Рахмет. Қыздар, бүгін аяқтадық па? Біздің коронный. Бүгінгі біздің жұмысымыз сәтті аяқталды және келесі бағдарламаның қонағы болғыңыз келсе, өзіңіз жайлы 1 минуттық видео жазып Динасос хэштегін белгілеңіздер. Біз сіздерді күтеміз және біз әрқашанда жай ғана қарапайым қыз келіншекті ханшайымға айналдырамыз.